Жалпы адами қасиеттердің ең құндысы, ең бағалысы мейірімділік деп айтуға болады. Өйткені мейірімділік бар жерде ғана адамның адамгершілігі тұрақтайды, адами өмір сүруге жол ашылады. Сол себепті де ислам өзінің жүйесінде әрдайым мейірімділікті, адамгершілікті, адами қасиеттерді қолдаған, әрі бұл оның ахлақ жүйесінде де, тәрбие жүйесінде де көрініс тапқан. Жалпы хадистерге қараған кезімізде де, Құран кәрімге қараған кезімізде де, ең алғаш аяттардың «Бисмиллахиррахманиррахим» деп сүрелердің басталатынын көреміз. Бұл жерде де жаратушының әрдайым мейірімді екендігі, рахымды екендігі, құлдарына жанашыр екендігі, Абай атамыз айтқандай, көптің қамын әуелден Тәңір ойлаған деп, адамзатты осы өмірге жібермей тұрып, барлық мейірімділікпен оның барлық қажетін алдын ала дайындағанын көреміз. Әрине, Құран кәрім осындай мейірімділікке негізделгендіктен, әрі хадистердің барлығы да сүннет осы мейірімділік жанашырлыққа негізделгендіктен, оның тәрбие жүйесінде де, бала тәрбиесінде де мейірімділіктен біз аттап кете алмаймыз. Хадистерде де жердегілерге мейірімділікпен қараңыздар, көктегілер де сонда сіздерге мейірімділік танытады деп айтқанын көреміз. Сіздер басқаларға мейірімді болсаңыздар, жанашыр болсаңыздар, сіздерге де жаратушы ие мейірімділікпен, рахымдылықпен қарайды деген хадистерді кездестіреміз. Баланы мейірімділікке тәрбиелеу әрине өте маңызды мәселе. Ол ата-ананың мойнындағы жүк деп айтуға болады. Баланың дүниеге келуінен бастап, оның барлық адамгершілік қасиеттерін бойына сіңуіне бірден бір жауапты тұлға ол ата-ана. Әрине, баланың мейірімді болып өсуінде ата-ананың да мейірімділігінің маңызы ерекше. Көбінесе қазіргі кейбір ұрпақтарға қарасақ, атам осындай еді, әжем осындай еді деп айтып отыратынын көреміз. Бұл былайша айтқан кезде бала тәрбиесінде баланы мейірімділікке тануда ата-анасының сол балаға деген мейірімділігін көрсете білудің маңызы зор. Ұйықтап жатқан кезде түнде барып үстіне көрпесін жабу сияқты, я болмаса бірге жүрген уақыттарында бір жәндіктерге дейін бір аяушылықпен қарау мәселесін, баласын ертіп жүрген уақыттарда әрдайым қоршаған ортаға, өз жүрген орындарға, басқа адамдарға көмек жасау арқылы, көмекке мұқтаж адамдарды көрген кезде оған барып әкесі я болмаса шешесі өзі көмек беру арқылы мейірімділікке үлгі көрсетуі керек. Я болмаса баланың екінші өзінің бауырына, оған да жанашырлықпен қарауға баланы үйреткен дұрыс. Бала әрине бұл жерде мейірім деген кезде баланы жазалауда да бұл жерде ислам ғалымдары айтып кетеді, яғни баланы қатты жаңағыдай ұрып соғып баланы егер сондай бір қатаң жазалайтын болса, ол баланың бойынан мейірімділіктің азаятындығын айтады ғалымдарымыз. Сол себепті баланы тәрбиелеген кезде де оны қандай да бір тентектік үшін жазалаған уақыттарда да осы бәрібір мейірімділікті негізге алу керек екенін айтады. Өйткені бала ол қалыптасып келе жатқан азамат, ол үлкен ертеңгі тұлға. Сол себепті оның бойынан мұсылман ғалымдар айтқандай ұяттылықты және осы мейірімділікті ешқашан өшіруге болмайды, қайта соны мүмкіндігінше барынша қолдап баланы өзінің ата-анасына мейірімді болуға. Құран кәрімде мынандай бір дұға кездеседі: «Я Раббым, ата-анам мені кішкентай кезімде қалай мәпелеп әлдилеген болса, сенде оны өз мейіріміңе бөлей көр» деген. Міне бұл баланың ата-анасына деген бір мейірімділігін де бұл жерден біз аңғаратын сияқтымыз. Яғни баланы өзінің әкешесіне жанашыр етіп тәрбиелеу. Өйткені дүние алма кезек, қазір балаға, бала ата-ананың қарауына мұқтаж болып отырса, ертеңгі күні ата-ана баласының қарауына мұқтаж болады. Міне осы уақытта барып сіздің берген тәрбиеңіз анық көрініс табады. Ол сіздің өсірген ұрпағыңыз егер мейірімді, жанашыр, иманды, ибалы болып өскен болса, онда ол сізге де, өзінің әкешесіне де мейіріммен қарайтын болады. Ол аяусыздыққа, мейірімсіздікке, қаталдыққа бармайтын болады. Сол себепті бұның баланы мейірімділікке тәрбиелеудің оның қоғамдық жағы да, психологиялық жағы да, туыс туғандардың ортасында да, өзінің ортасында да, өмірде де, елге де оның әкелетін, беретін ықпалы өте зор. Сол себепті де баланы тәрбиесіндегі осы мейірімділікке баулу.
Сондықтан бала тәрбиесінде баланы мейірімділікке өзі жүрген, қасында бірге жүрген достарына, бауырларына, өзінің бірге туған туысқандарына, жақындарына, еліне жанашыр мейірімді етіп тәрбиелеудің орны ерекше деп айтуға болады.